Алла Тағала Құран кәрімде «Сумма таба алейхим лиятубу». Содан соң Алла Тағала оларға тәубе етті, олар тәубе ету үшін. Осы аяттың мағынасы жайында уағыз насихат имам Құртуби атақты тәпсирші өзінің тәпсиріне былай деп мағынасын айтады. Алла Тағала оларға тауфиқ берді әуелі. Жүректеріне салды тәубе етуді. Рұқсат берді тәубе етсін деп. Тәубелері бекем болсын, берік болсын тәубеге. Және сондай халге келсін, мен оларға разы болатындай халге келсін деп. Осылай Алла Тағаланың тәубе еткені пендесіне соған тауфиқ бергені. Тәубе етуге тауфиқ берді. Тәубе етуді бұйырды пендеге. Пешенесіне жазып қойды тәубе етеді деп. Тәубе ету жеңіл болды пендесіне. Осылай Алла Тағала бірінші тәубе етпесе, пенде өзі тәубе ете алмайды. Сумма таба алейхим лиятубу. Осындай Алла Тағаланың тәубесіне пенде мұқтаж болады. Және оның өзі тағдырда жаңағыдай Алла Тағала әуелі білді, осы пенде тәубе ететін, және соған бұйырылған пендеге тәубе ету. Алла Тағала қайту, күнәсін тастап, дүзу жолға түсуге. Және сол мағынасы жайында да айтылады, Алла Тағала тездетпеді жазасын. Жасаған күнәлар үшін, қателіктер үшін жазасын тез бермеді, уақыт берді, мұрсат берді, пенде ойлансын, тәубеге келсін деп, осылай Алла Тағала кеңшілік жасады пендесіне. Және енді жаңағы айтылғандай Алла Тағала тәубе етті деп. Таба алейхим. Алла Тағаланың бір аты тауаб, тәубе етуші. Сол сияқты пендесі де тауаб, тәубе етуші. Алла Тағаланың тәубе еткені бір мағына, пенденің тәубе еткен басқа мағына. Алла пенденің тәубесі Раббысына есіне қайту. Күнәларды тастап, өкініп, қайтып оны жасамаймын деп, өкініп жасаған күнәлар үшін дүзу жолға түсіп, Раббысына есіне қайту. Ал Алла Тағаланың тәубе еткені, тауаптың мағынасы екі мағына болады. Бірінші жаңағы рұқсат беру, жүрегіне салу, сол тәубе ету пендесіне. Және артынан пенде тәубе еткеннен кейін тәубесін қабыл ету. Пенден жасаған тәубесін қабыл ету. Осылай Алланың құлы пендесі, адам баласы Алла Тағаланың оған тәубе еткенін, тәубені қабыл еткенін тілеп, үміт ету керек. Аллахумма туб алейна.